Біздің денсаулығымыз өз қолымызда. Елбасын денсаулық мемлекеттік бағдарламасын қолдау акциясы Шардара көпшілік қолдауын тапты. Оған қала және ауыл өкіріктерінен мыңға тарта адам қатысты. Іс шараны аудан әкімінің орынбасары Бауыржан Шомпей башып, қатысушыларға сәттілік тіледі. Елбасының сөзімен астасып жатқан біздің денсаулығымыз мына өз қолымызда атты фестивальді барлығыңыз белсене қатысады деген сенімдемін. Бүгінгі фестивальді ұйымдастырушыларға, оған қатысушыларға алғыс айта отырып, баршаңыз дендеріңізге саулық, отбасыларыңызға береке, жұмыстарыңызға, оқушыларыңызға сабақтарында табыс тілеймін. Іс-шараға қатысушылар біздің денсаулығымыз өз қолымызда. Салауатты өмір салтын ұстанайық деп ұрандатып, Әшіров көшесінен Төлеби көшесіне дейін жаяу жүріп өтті. Ал аудандық емхана қызметкерлері орталық стадионда денсаулық қалашығын құрып, қатысушыларға тегін қызмет көрсетті. Әр азамат өз денсаулығына көңіл бөліп, дене белсенділігін арттырып, және салауатты өмір ұстануы тиіс. Дүниежүзілік денсаулық ұйымының мәліметтері бойынша дене белсенділігінің жеткіліксіздігі, инсульт, диабет, қант диабеті, обыр секілді жұқпалы емес аурулардың қауіпті факторы болып табылады. Бүгін бізде жаяу жүру марафоны өтті. Өте белсенді бірнеше ұжым қатысты, барлық ұжымдар десек те болады. Осылайша фестивальда денсаулықты нығайтатын бірнеше спорт түрінен жарыс өткізілді. Қатысушылар гимнастикалық жаттығулар жасап, нөмірі 16-шы колледж студенттерінің флешмоб биінен шабыт алды. Бұдан бөлек футбол, волейбол, кыртасын көтеру, қол күрес сынды сайыстарға да белсене қатысты. Жиын соңы адам денсаулығы қоғам байлығы ұранымен әуеге шар ұшыру рәсімі арқылы түйінделді. Шардара ауданынан Айжан Аширхан, Мұхан Мұратұлы, оңтүстік ақпарат. Спортпен айналысқан адамдар өзгелерге қарағанда ұзақ өмір сүреді. Сондықтан халықты бұқаралық спортпен айналысуға дағдыландыру үкіметтің ұзақ мерзімді даму стратегиясындағы негізгі басымдықтардың бірі. Осы мақсатта Мақтарал ауданында адал жол велошеруі болып өтті. Фестивальға 2000-ға жуық қала тұрғыны қатысты мемлекеттік қызметкерлер, жоғары және орта арнаулы оқу орындарының студенттері, мектеп оқушылары, ұстаздар алдымен бой сергіту жаттығуын жасады, кейін флешмоб ұйымдастырылды. Экспо 2017 Астанадағы өтіп жатқан халықаралық көрменің жабылу құрметіне және оңтүстік Қазақстан облысының 85 жылдығына түркі мәдени дүниесінің астанасы Түркістан қаласының құрметтеріне велошеру және денсаулық фестивалін өткізіп отырмыз. Жастармен бірге 5 шақырымдық велошеруге өздері велосипед тепкенін куәсі болып отырмыз. Мұндай спорт денсаулықты кепілі, бұқаралық спортты дамыту, онымен ел тұрғындарының 30% айналысу деген елбасының тапсырмасына сәйкес және соңғы мақаласы рухани жаңғыру бойынша осындай іс-шараларды біз әлі жалғасы табатын болады. Әрбір азамат өз денсаулығына көңіл бөліп, салауатты өмір салтын ұстанғаны жөн. Тәнді шынықтыратын түрлі спорттық жаттығулармен қоса әуезді әуен сүйемеліндегі гимнастика деннің саулығына көп пайдасын тигізеді. Өйткені қажыр қайрат, қайтпас рух, дені сау адам бойында болады. Бүгінгі 2017 жылғы өткізіліп жатқан денсаулық фестивалінен алған әсерім ерекше. Алғаш рет денсаулық фестиваліне қатысуым. Тағы да алдағы уақытта көптеген осындай фестивальдар ұйымдастырыла беруін сұраймыз. Денсаулық фестивалінде велосипедке отырған мақтаралдықтар адал жол велошеруін жасады. Шара соңында жарысқа белсене қатысқандарға аудан әкімі естелік сыйлықтарын табыс етті. Мақтарал ауданынан Нұрмахан Кенжехан, Ақерке Бақтыбаева, Қуаныш Әуелбек, Садыр Абдыманап, оңтүстік ақпарат.